Сәкен Сейфуллин көшесі Елорданың оң жағалауында Қазақстанның көрнекті композиторы, Қазақстанның халық артисі Кенжебек Күмісбек көшесінен басталып, Кеңес одағының батыры, даңқ орденінің толық иегері, батыр барлаушы Әлмұхан Сембинов көшесінде аяқталады. Сарыарқа, Жеңіс, Республика даңғылдарын және Бейбітшілік, Шоқан Уәлиханов көшелерін қиып өтеді. Ұзындығы 4166,2 метр. Сәкен Сейфуллин мемлекет және қоғам қайраткері, кеңес дәуіріндегі қазақ әдебиетінің көрнекті өкілі, Бірлік ұйымы басшыларының бірі болды. 1914 жылы қазанда «Өткен күндер» атты тұңғыш өлеңдер жинағы шықты. Домбыра, экспресс, Көкшетау, Қызылат, Альбатрос, Аққудың айырылуы, Сыр сандық және тағы да басқа өлеңдер мен поэмалардың авторы. Есілдің оң жағалауында, қазіргі Нұр-Сұлтан қаласының көне қапталында Сәкен Сейфуллин мен Мұхтар Әуезов көшелерінің қиылысында ағаштан салынған ескі үйде Сейфуллин мұражайы орын тепкен. Сәкен Сейфуллин көшесінің бойында Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің бас ғимараты, астаналық сауда орталығы орналасқан.